Астанада бірлік керуені мәдени шарасы басталды. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының өңірлердегі елшілері Елорда төріне жиналды. Қазір бірлік керуенінің салтанаты шарасынан Самал Қабышева тікелей байланысқа шығуға дайын. Самал, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Бірлік керуенінің мақсаты қандай? Тыңдап тұрмыз. Самал. Бірлік керуенінің салтанатты ашылу рәсіміне міне санаулы секундтар ғана қалды. Міне қымбатты көрермендерімізге оператор көрсетіп жерсе, міне осы жерден арнайы әр өңірден келген өкілдер салтанатты шеруде жүріп өтеді. Міне халық астаналықтар жиналды. Қазір бірер секундтардан кейін басталады. Өнер жұлдыздары арнайы концерт береді. Қазір біздің қасымызда Астана қаласының мәдениет бөлімінің басшысы Ақерке Ақтайқызы. Бірлік керуендегі елшілердің қандай міндет атқаратын жөнінде ақпарат береді. Қайырлы кеш, қазақстандықтар, баршаларыңызды дүбірлі тоймен құттықтаймыз. Биыл Астана қаласы, яғни елордамыз 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынын өткізуде. Яғни бүгін экспо алаңында біз 20 өңірден келген елшінің басын қосып, бір жерде әр өңірден әкелінген сулар жасалған торсықтарды бір жерден қосып, мұны жинақтап жатырмыз. Ол торсықтар 8-ші қыркүйек күні 5-ші дүниежүзілік ойындарының ашылуында Тайқазанға құйылатын болады. Осындай керемет іс-шара, іс-шараға жастар қатысып жатыр. Сонымен қатар біз бұл іс-шара өткеннен кейін этнопати деген әдемі концертімізді ұсынатын боламыз. Яғни қазақстандық өте белгілі жұлдыздар осы жерде ашық аспан астында үлкен әдемі концерт беретін болады. Демек, бүгінгі концерттік кеш сағат нешеге дейін жалғасады? Бүгінгі концерттік кеш бүгін 21:00-ге дейін жалғасатын болады. Баршаларыңызды осы экспо-алаңында күтеміз. Әлі де үлгеруге мүмкіндік бар. Керемет, тамаша. Ал қандай әншілер өнер көрсетеді? Мираж Жүгінісов, жастардың жақсы көретін әншісі. Сонымен қатар Айри әншісі бар, Ғазизхан Шекербек, Маржан Арапаева, Ақбота Керімбек. Өте көп әнші, сондықтан баршаларыңызды осы жерде күтеміз. Үлкен рахмет, сұхбатыңызға рахмет. Міне қымбатты астаналықтар, өздеріңіз жаңа ғана естідіңіздер. Астана төрінде, елордада, экспо маңында керемет кеш өтеді. Қазір сағат кешкі 9-ға дейін жалғасады. Келіңіздер, бірлік көшпенде, бірлік керуеннің кешіне келіңіздер. Эфир, мендегі ақпарат осы.